Астанада 4 тонна насвай тәркіленді. 20 миллион тенгенің өнімі өндірістік базада арнайы қондырғымен жойылды. Шараны Астана қаласының әкімдігі полиция департаментін бірлесіп ұйымдастырған. Акцияға медиа тұлғалар, Аманат партиясы жастар рухы, жастар қанатының белсенділерімен еріктілерде қатысты. Рейдтік жұмыстар нәтижесінде тәркіленген 4 тонна насвай қала шетіндегі өндірістік базада арнайы қондырғы арқылы жойылды. Мамандар мұның экологияға ешқандай зардабы келмейтінін айтты. Процесс арнайы комиссияның қатаң бақылауында болды. Такие акции показывают то, что мы нетерпимы к вредным привычкам, и мы должны воспитывать правильную молодежь в правильном ключе, заменять вредные привычки на правильные. Но прежде всего нужно обращать внимание на психологическое воспитание нашей молодежи. Это проблема не только семьи, но и государства в целом. 18-ші наурыздан бастап Астананың барлық ауданында ВЭП пен насвайдың заңсыз таралуы мен қолданылуын анықтау бойынша рейдтер жүргізіліп жатыр. Құзырлылар 500-ден астам сауда орындарын тексеріп, зиянды заттарды таратушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылған. И целью данного движения является продвижение здорового образа жизни и нулевой терпимости к вредным привычкам. Мы призываем молодежь не только в городе Астана, но и в других регионах. Айта кетейік, акцияларға тәртіп сақшыларынан бөлек еріктілер мен белсенді жастар да атсалысуда. Біздің басты мақсатымыз ол осы, біздің жастарымыз дұрыс бағытта жүрсін деп, біз оларға қандай да бір өзіміздің жағынан көмегімізді тигізуге тырысамыз. Яғни осы акция аясында тек қана рейдтік жұмыстар ғана жүргізілмей, спорттық шаралар бар, марафондар бар, қандай да бір арт выставкалар өткізілетін болады. Түсіндіру жұмыстарында қолға алдық дейді белсенділер. Түптеп келгенде осы шараның барлығы жастарды жаманнан жеретіп, жақсыға үйрету. Әділ Жанбердібеков, Михаил Казначеев, Атамекен Бизнес.